Дельфин спорт мектебіндегі үлкен жүзу залына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жоспар бойынша кешен қазан айының соңында пайдалануға берілуі тиіс, алайда нысанда жұмыс мерзімінен кешігіп жатыр. Кешен директорының айтуынша, олимпиадалық талаптарға жауап беретін бассейнге 10 жылдан астам бері жөндеу жүргізілмеген. Үлкен жүзу залында жөндеу жұмыстары шілде айында басталған, бұл мақсатқа облыстық бюджеттен 55 миллион теңге қаржы бөлінген. Керамикалық плиткалар жаңадан төселіп, терезеге орнатылған витраждар ауыстырылды. Сонымен қатар бассейнде демонтаж жұмыстары жүргізіліп жатыр. Кешен директорының сөзіне қарағанда, егер жөндеу жұмыстары уақытылы бітпесе, мердігерге 0,1% көлемінде айыппұл салынады. Ал жоспар бойынша нысан қарашайының ортасына таман пайдалануға берілмек. Қазіргі таңда біздің балалар, оқушылар солтүстік Қазақстан облысының университетінде жаттықтыру процесін өткізуде. Жаңадан келген балалар, олар бізде кішкентай бассейнде жаттықтырылады. Шамамен жүзден астам.